Сәлем, сәлем, достар! Жағдайларыңыз қалай? Бүгін мен сіздермен бірге әр ана осындай деген видео түсіретін боламын. Сіздерге қызық болса, кеттік! Анашым, бүгін мен сабақтан 5 алдым. А, жарайсың, молодец, қызым. Бар, енді тез тамағыңды іш, үйді жина. Мақтай ма десем. Не дедің? Жоқ, мама, просто үй жинап, сондай істейін деген ғой. Кет, мама, үй жинаймын. Мамадан точно сұрауым керек, точно хабарым керек. Уәде беріп қойдым достарыма. Менен не сұранамай жүрсің? Мама, просто бүгін вечеринка болатын еді, тек қана қыздар отырады, ұлдар вообще жоқ. Мама, пожалуйста, барайыншы. Уф, вечеринкаларым кетпейді ғой. Жарайды, барсаң бар, бірақ полды жудың ба? Мам, иә, жудым, сіздің айтарыңызды біліп, обязательно жуып қойғанмын. Жарайсың. Үйді тазаладың ба? Ой, шаң сүрттің ба? Иә, мам, шаңды да сүрттім. Молодец, молодец. Кір жудың ба? Мам, жуынып кетіппін. Бар, соны жу да кете. Жарайды, мама, қазір жуам. Мама, жуып болдым. Кете берсем бола ма? А, молодец. Бірақ басымды қатырма. Папаң менің, папаң өлтіреді мені. Болмайды, 9:30-дан асып кетті. Болды, ерте кейін барасың, келесі жолы. Бар, үйге барып, телефоныңды шұлап жат одан да. Болды, молодец, бар.